Алла Құранда айтты ғой, әй момындар, сендер де салауат айтыңдар деп айтты. Сен маған қанша мәрте салауат айтып жатсың деп сұрады пайғамбар алейхиссалам. Я Расулалла, мен дұғамды үшке бөлемін деді. Бір бөлігі сізге салауат, екі бөлігі біреу өзіме, біреу тағы туыстарыма деген сияқты сөз айтқан да. Пайғамбар алейхиссалам бәрекелді қабыл болсын, бірақ қоссаң өзіңе қайыр болады деді. Кейін жаңа сахаба, я Расулалла, онда 50-ге 50 қылам деді. 50% уақыт сізге салауат, 50% дұға қылам деді. Пайғамбар алейхиссалам дұрыс қабыл болсын, қоссаң өзіңе қайыр деді. Я Расулалла деді, онда 3 бөліктің 2 бөлігі сізге салауат, 1 бөлігі өзіме қалсын деді. Қабыл болсын, қоссаң қайыр деді. Жаңа сахаба, я Расулалла деді, мен 100% уақытымды сізге салауат айтамын деді дұғамда. Пайғамбар алейхиссалам қабыл болсын, дұрыс болды деді. Міне ғұламалар осы хадистерді шығарады. Біз салауат айтқан кезде